Бисмиллахи вальхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах. Адам баласы әке шешесіне қалай дұға жасайды? Бірінші хал ол егер әке шешесі өмірден өтіп кетсе. Екінші хал альхамдулилля егер ата анасы тірі болса. Осы екі халде қалай дұға жасаймыз? Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады. Исра сүресінің 24-ші аятында айтады. Құр раббирхамхума кама раббаяни сағира. Айт дейді, Раббым ол екеуін рахмет дейді. Кама раббаяни сағира. Ол екеуі мені сәби кезімде, балалық шағымда қалай екеуі рахметкенде дейді. Яғни маған деген мейірімдерімен, маған деген махаббатымен, маған деген қам желулерімен, қам жеуімен, маған деген уайымдарымен, маған деген мейірімдерімен қалай ол екеуі мені рахметкендей, Раббым ол екеуін, яғни әке шешемді рахмет деп айт дейді. Адам баласы осы аят арқылы әке шешесіне дұға жасаса, ең біріншіден Аллахтың әміріне бойұсынған болады. Екіншіден әке шешесі үшін естеді дұға жасаған болып есептеледі. Енді бұл аятпен дұға жасау әке шешесі тірі болса да, өмірден өтіп кетсе де, осы аятпен дұға жасауға болады. Сол сияқты Ибрахим сүресінде 41-ші аятта Аллах Тағала Ибрахим алейхиссаламның айтқанын айтып жатыр. Раббана ғфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Раббана ғфир ли, Раббым мені кешіре көр дейді. Ва ли валидайя, және менің әке шешемді кешіре көр дейді. Ва лил муъминина яума якумул хисаб, және момындарды кешір дейді. Яума якумул хисаб, хисаб күні болғанда дейді. Яғни қияметте болғанда дейді. Қиямет болғанда дейді. Осы аяттар арқылы адам баласы әке шешесі үшін, өзі үшін, және жалпы момындар үшін не істейді? Истиғфар, кешірім тілеуіне болады осы аяттар арқылы. Кімде-кім әке шешесіне истиғфар жасаушы болса, дұға жасаушы болса, ол салихалы деген сипатқа ие болады. Қандай бізге хадис дәлел? Бұл жерде Пайғамбар саллаллаху хадисі бар. Егер адам баласы қайтыс болғанда дейді, оның барлық амалы тоқтайды дейді, тек қана 3 амалдан басқа дейді. Жария садақасы дейді, жария жасаған садақасы. Екіншісі бұл артынан білім қалдырса, сол білімнен адамдар пайда алса. Үшіншісі бұл валадун солих, салихалы бала дейді. Оған дұға жасаушы салихалы бала дейді. Осы хадистен біз түсінеміз, әрбір әке шешесіне истиғфар тілеуші адам, дұға жасаушы адам, мейлі ол тірі болсын, мейлі өмірден өтіп кетсін, салихалы деген сипатқа ие болады. Әлбетте әке шешеміз әр уақытта дұғаға мұқтаж. Соның ішінде өмірден өтіп кеткен әке шешелеріміз үшін, және тірі болса да көп дұға жасауымыз керек. Сол сияқты хадисте келгендей, Пайғамбар саллаллаху хадисінде келгендей, адам баласының дәрежесі жәннатта көтеріледі дейді. Оған биік дәреже беріледі дейді. Сол кезде ол сұрайды дейді, Раббым, бұл маған не үшін деп, бұл қайдан келген сауаптар деп. Сол кезде оған жауап беріледі дейді, сенің балаңның саған жасаған истиғфар үшін дейді. Яғни адам баласы әке шешесін истиғфар жасаса, кешірім тілесе, оның әке шешесінің дәрежесі жәннатта биіктейді екен. Сол сияқты біздің шариғатымызда, біздің дінімізде қағида бар. Жазау мен жинси амал дейді. Адамның дейді, амалына қарай ол не істейді? Сондай жаза алады дейді. Бұл жерде жаза деген сөз жақсылық үшін, жақсылық мағынада қолданылып тұр. Егер адам баласы әке шешесіне дұға жасаушы, истиғфар жасаушы болса, оның да балалары не істейді? Оған истиғфар жасаушы, және ол үшін дұға жасаушы болады, иншалла, Алла қаласа. Сондықтан әрдайым, әр уақытта әке шешеміз тірі болсын, өмірден өткен болсын, әрдайым не істейміз? Истиғфар жасаушы, оларға кешірім тілеуші ұрпақтан болуымыз керек. Аллаху тағала алам.